Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздерді қат сағынып қалдым. Сіздерді мен сағынған шығарсыздар, иә? Кестеріңізде мен сіздерге керемет кеңестер айтам дедім ғой, көлікке байланысты. Жай ғана өмірімді ғана түсіріп қоймай, сонымен қатар жақсы кеңестермен бөлісетін болам деген. Қазір енді ойланып отырым, қандай кеңес айтсам болады деп. Қандай кеңес айтсам болады сіздерге? Достар, ана көлікке қараңыздаршы. Мәссаған, не деген үлкен көлік. Мынау бір КамАЗ сияқты екен бар ғой. Достар, мына көлікке отырсаң, жұрттың бәрінің назар сенде болатын сияқты ғой. Маған қатынап тұр. Қараңыздаршы, мына мен тауға да, бауға да, тасқа да еркін шығып кететін сияқтысың ғой. Мынандай көлігің болса, бүкілінің үстінен қарап деп, қандай күшті. Достар, расында да әдемі ғой. Жарайды, біреу-міреу көріп қалар. Өзімнің кивиім де бар ғой, бұндай көлікке де жететін күн болады. Менің кивиім де қараңыздаршы, сұп-сұлу. Жарайды. Менің кивиім де керемет, өзіме ұнайды. Өзіме ұнаса болды емес пе? Жақсы, онда достар. Жүрейік, көлігімді оталдырайын. Киви? Киви? Я вот он. Мәссаған, достар. Кивиім оталмай қалды. Маған жаңағы үшін ренжіп қалған жоқ па тағы да? Киви? Мә, достар, мен кивиді ренжітіп алған сияқтымын ғой. Киви, мен жай ғана қызығып қарадым. Қызығатындай көлік қой, қараш қандай үлкен. Жігіттерге ренжу жараспайды. О, киви! Мә, достар, мен не істейм? Қазір мен ініме хабарласып көрейін. Киви, сенде ренжімейтін кезде ренжі. Бұл да көтермейтін телі. Айтпақшы, менде бір эстода жұмыс дейтін таңсыздың номері бар еді. Сөксе, біраз бұрын шығасыз. Алло, сәлематсыз ба? Жоқ, мен көлігім бұзылып қалып еді. Маған бір адам жібере аласыздар ма көлігімді қарап беруге? Бұзылып тұр, оталмай жатыр. Мекен жай, мен сізге қаз жазып жіберем онда, е? Аха, жақсы. Сәлем асса. А, ой, сәлем асса. Дәулет болды, мені эстодан жібермей. А, ой, жақсы болды, мен сізді күтіп отырған. Я, не болды, айта беріңіз. Жаңа, ана көлікке қызығып қарап кеткен ғой. Соған кивиім ренжіп қалды. Ренжіп қалды, сіз бе? Я, оталмай тұр. Қызық екен, машинаңыз ерекше екен. Жарайды, капотты ашыңыз, көрейік. Аштым? Қарап жіберіңізші, мен білмей тұрған сияқтын. Машина өзіңіз ба? Я, өзімдік. Бензобакты ашып көрші сол? А. Мынау ғой бензобак. Суреттер тұр көрдіңіз. Мен мына жерде қалдым. Ой. Ұят ай. Ренжіп қойдың өзі ба? Ренжіп қойдым, я. Бағаны айтып тұрмын ғой, қызығып кеткен просто. Соған ренжіп қап. Сезімтал екен машинаңыз. Қатты ренжіп қапты. Қатты ренжіп қап па? Қатты ренжіп. Онда бүйтейікші, мынаны ұстай тұрмыңызшы. Иә. Мен дұрыстап тұр, кешірім сұрағым келіп тұр. Киви, өтініш кешірші, мен енді мен мүлде басқа көліктерге қызығып қарамаймын. Өтініш кешірші. Қандай, сен шынайы болмайды. Мен сізге бірдеңке айтайын ба? Бұл көлік маған жігіттен де артық. Сондықтан киви, өтініш кешірші, мен енді ешқашанда басқа көлікке мүлде қарамаймын. Көзімді осылай жұмып жүрем ба, не істейтінімді білмеймін, бірақ қарамайтын боламын, кешірші, өтініш. Әр кешірмей жатыр, қатты ренжіп қалған сияқтымын. Болмайды дейсіз ба? Дұрыстап, дұрыстамай ол. Киви, кешірші мені. Мен жай ғана басқа көлікке қызығып кеттім. Маған сенен басқа ешқандай көлік қызық емес. Мен сен қатты жақсы көремін, өтініш кешірші мен. Киви, мен екінші рет қайта алмаймын олай. Мен де басқа көліктерге қызықпаймын. Мен тек қана саған ғана қараймын. Мен сен қатты жақсы көремін. Кешірші, өтініш, кешірші. Кешірген сияқты? Кешірген сияқты? Не, машинаңыз сіне барыңыз қазір өзім оталдыр деп айтамын, сөйгізді оталдырасыз,
көрмепті қызды. Мынау машинаның аккумуляторының сымы тимей қалған да. Өтініш, машинаның қыр-сырын дұрыс білмесеңіздер, іштіп жүресіздер, темірден кешірім сұрап. Қыздыра беріңіз. Иә. Рахмет, үлкен. Ештіреміз енді. Жақсы. Рахмет сізге, үлкен. Кейін мен кешірді. Енді кешірмейді дейсі ба? Жоқ, енді мен ешқашанда оны ренжітпейтін болам. Рахмет, сау болыңыз. Достар, мені кейін кешірді. Кере бар ғой, қолда барды, алтынның қадыры жоқ дейді. Расында да қасымызда жүрген жандарды бағаламай, өзгеге қызық кететін кезіміз болады. Сондықтан да, достар, ешқашанда өзгеге қызықпаңыздар. Қолдарыңызда барды қадірлей біліңіздер. Жақсы ма? Ешқашанда достарыңыз ренжітпеңіздер.